Ес қаласында топтасып қыз зорлады деген күдікпен қамауға алынған төрт жігіт өз кінәлерін әлі де мойындамай отыр. Себебі олар жәбірленуші Жібек Мусинованың келісіммен жыныстық қатынасқа түстік дейді. Сондықтан бұл әрекеттерін қылмыс деп санамайды екен. Соған қарамастан олар енді 11 жылға сотталуы мүмкін. Себебі сотта прокурорлар төртеуіне де осындай ауыр жаза кесуді сұрады. Тақырыпты сотқа қатысып айтқан тілшіміз Диас Нұрақын тарқатады. Алматы облысының Есік қаласында қатышулы зорлау оқиғасына қатысты сот процесі аяқталуға жақын. Сондықтан болар, осы күнге дейін көптің көзінен тасада жүрген күдіктілердің туыстары бастады. Себебі ұлдарының ұзақ мерзімге сотталып кетуінен қауіптенген ата-аналар тергеу қорытындысына көңіліміз толмайды дейді. Өйткені жәбірленуші Жібек Мусинованы төрт жігіттің топтасып зорлағаны қисынға келмейді деп отыр. Яғни ұсталғандардың бірі қыздың келісімімен жыныстық қатынасқа түскен екен. Сондықтан істің қайта тергелуін талап етуде. Бір адамның өтірік айтқаны үшін ертең бәленбай жылға соттап жүреме? Мен қазір бар біреу мені зорлады десем, сонда кімді қолымен көрсетем, соны соттай ма? Әділеттілік қайда? Жібек Мусинованың зорланғанын жұртқа жайған оның анасы болатын Гүлбадар Мусинова 30 жастағы қызының аяусыз зорланғанын айтып, әлеуметтік желіде видео үндеу жариялаған. Осыдан кейін іс қоғамдық дау тудырып, артынша төрт жігіт қамауға алынды. Содан бері үш ай өтсе де айыпталушылардың туыстары тыныштық берер емес дейді жәбірленуші. Мен қазір қатты қорқамын. Себебі зорлықшыларды қолдап жүрген жігіттер маған қоқан лоқы көрсетуде. Егер төртеуі сотталып кетсе, көресіні көрсетеміз дейді. Сондықтан өзім ғана емес, отбасым үшін де алаңдаймын. Осындай қорқытып үркітулерден кейін жәбірленушілер сотқа жалғыз келуден қорқып қалыпты. Сондықтан Жібек Мусинованың жақтастары процеске плакат ұстап келген. Зорлық зомбылыққа жол жоқ деп ұрандатқан жастар Жібектің басындағы жағдайдың қайталанбауын талап етуде. Мы за мир. Просто пусть суд решит. Мы просто хотим показать вот примером, да, вот. И пусть вообще ни одну не обидят, ни в Исыке, ни в другом городе. Мы реально за всех боимся. Ал айыпталушы төрт азаматтың тағдыры келесі аптада шешіледі. Прокурор олардың әрқайсысын 11 жылға соттауды сұрады. Енді судьяның қандай үкім шығаратыны 15-ші қарашада белгілі болмақ. Диас Нұрақын, Талап Балтабек, КТК, Алматы облысынан.